Ассаламағалейкум. Бүгінгі мынау біздің сұхбатымызда мал шаруашылықта мал бағып байын жолына түскен таныс Меделханұлы ағамызбен бүгін сұхбаттамыз. Аға, амансыз. Ал енді аға, мынау бағып жатқан ақ қойыңыз бен қызыл қойыңыздың бір айырмашылығын айта кетсеңіз. Ақ қой ақ, қызыл қой қызыл. Жоқ аға, менің айтпақшы, мысалы осы қойларыңыз қанша кіліден жүн береді демекшімін ғой. Ақ қой ма, қызыл қой? Қызыл қой. Қызыл қой сол 3 кіло жүн береді. 3 кіло жүн бере ме? Жақсы береді екен. Олай болса ақ қойшы. Ақ қой да сол 3 кіло жүн береді. Ақ қой 3 кіло жүн бере ме? Ой, жақсы екен, жүнді екен қойларыңыз. Ал енді аға, бұл қойларыңыз қанша литрдан сүт береді? Ақ қой ма, қызыл қой? Қызыл қой. Қызыл қой сол 2 кіло. 2 кіло сүт береді дейді. Сүтті қойлар екен ғой қойларыңыз. Ал олай болса ақ қойларыңызшы? Ақ қой да сол 2 кіло. Оқсыз екен ғой? Ал енді ондай болса мақұл, бұл қойларыңызды бүтіндей сатқанда қанша килограммнан ет береді? Ақ қой ма, қызыл қой? Мақұл, қызыл қой. Қызыл қой сол 15 килодей 20 кило береді. 15 кілде 20 кіло. Ал енді ақ қойыңызшы? Ақ қой да сол 15-те 20 кило. Бұл оқсас екен ғой, маған басында айта салмайсыз ба? Бұл жүні де, сүті де оқсас екен ғой? Қойларыңыздың. Оқсамайды. Қалай оқсамайды ол? Қайтып оқсайды ол? Ақ қой мен қызыл қой оқсамайды ол. Ақ қой деген менің күтісі. Ақ қой сіздікі ма? Бұлай деп айтпайсыз, ақ қой сіздікі болса. Ондай болса аға, қызыл қойшы? Қызыл қой да менің күтісі. Не бұл? Өз кімді ақымақ қып тұрсыз? Ақ қой ма, қызыл қой ма?